Ал армысыздар, асылдым, қалайсыздар? Ертең жаңа ай туады. Жаңа айды жарылқа, ескі айды есірке. Әр жаңа айда, әр жаңа ай толғанда 3 күн алдын, 3 күн кейін жол ашу, тазалау, үй тазалау, өзіңіздің ақ мешітіңізді, үй ол мешіт, ал тәніңіз ол ақ мешіт. Сол мешіттерді тазалау керек, жолды ашу керек, осылай ырымдар жасап тұру керек. Бізге бүгін Отана, Суана екеуінің күшін, құдіретін шақырамын, әулеттің даңқы үшін шырақ жағамын қазір. Суға қарап 3 шырақты қоса жағам, қызыл махаббат жолдарын, сезім жолдарын, жасыл ақша, енді көбі енді ол да жүрекке байланысты бар дейді, көк, денсаулық, бәрі де адамның өміріне, адамның тағдырына керек сондай жолдар, ырым сол жасауымыз керек. Аруақтардан көмек сұраймын. Сіздерден қазір шырақ жаққанда өздеріңіз аруақтарыңызды шақырып, өздеріңіз ата-баба аруақтарыңыздан көмек сұрап отырыңыздар. Шырақты жағып, суға ағызып, бұл тұзды су, мынаған қазір бүйтіп от жағып жатқанда бәле жала кетсін, кесірлер кесілсін, тіл көзден айыр деп өзіңіз де сөйтіп оқып отырыңыздар. Бірақ қалай бастамас шырақ жаққанда өзіңіздің есіміңізді, тек өзіңізді ғана, басқа адамды тазалағыңыз келсе, ол адам өзі жеке қарау керек. Өзіңіздің есіміңізді айтасыз, салтанатқа рұқсат, бірінші рұқсатыңызды беруіңіз керек, салтанат рұқсатыңды бер, салтанат арқылы тазаланам деп. Аруақтар арқылы ғой, бірақ енді қазір мен осы ырымда өз іс-әрекет жасап жатқан екен, бірінші рұқсаттарыңыз керек, болмаса рұқсат бердім салтанатқа, пәленше, пәленше, мен пәленше, пәленше салтанатқа рұқсат бердім. Осы жол ашу ырымын, осы тазалау ырымын, атқаруға. Маған және менің жақындарыма ешқандай да, кінәсі тимесін, тек жақсылығы, бақ береке, керісінше жолым ашылсын, бағым ашылсын деп ішіңізден сонда ниет етіп айтыңыз. Ал кеттік, бастаймыз. Телефон номерімді қалдырып кетемін. Пал керек болса, осылай тазалау, жол ашу керек болса, ол енді қосымша ақша. Мына бұл ырым енді қазір мен эфир осылай, әр, немде, YouTube каналымда, TikTokта, Телеграмда, қай арналар, бәрі платформаларға салам. Өздеріңіз, ырымын маған жақты, жақсы болып қалдым, жүрегім жай тапты, көңілім орнына келді. Каспи номер қалдырып кетемін. Өзіңіз қанша салғыңыз келеді, өздеріңіз білесіздер. Бірақ ең бастысы бұл жерде таза ниет, көңіл хоштарыңыз, маған деген сенім, аруақтарыңызға деген сенім. Ең бастысы бұл жерде сол таза ниет. Мен де ниеттеніп осылай, ырым жасап отырмын. Сіздерден сондай жауап күтем деген ойдамын. Енді, бұл жалпы болғаннан кейін, қалай айтсам екен, біреу енді қатты жүрегіне қабылдауы мүмкін, ішіңіз өтіп, басыңыз ауырып, жүрегіңіз айнып, сондай болатын болса, екінші рет тағы қараңыз, болмаса үшінші рет қараңыз. Ары кетсе 3 рет қарау керек. Бірақ бір жасаған өзінде де адам көңіл хошы ашылып, жүрегіңіз орнына келеді деген үлкен сенімде мін деп па. Ал кеттік. Ол пірім әулетім даңқы үшін, сіздің де әулеттеріңіз даңқтарыңыз үшін шырақты жақтым. Отана бізбен бірге, Отана өзің рұқсатыңды бере ғой әулеттің даңқы үшін. Ал кеттік. Бірінші сезімнен бастайық, е? Енді ана буддистер болса қазір айтатын еді, бірақ енді біз тәңірші қазақ болғанмен де бізде жеті алты алаш, негізі жетіншісі енді ол өзі ашылады, Ми шықты. Сол жеті алаштың өзі ең неден, құймышақтан басталады. Біз енді бүкіл жаратылыстың қайнар көзіненбіз ғой енді. Қасиетті ата-бабалар, өздеріңіз рұқсат бере қойыңыздар. Былай кетті. Сезімдеріңіз мына жерде. Мынау не дейді? Қасиетті ата-бабалар, өздеріңіз рұқсат бере қойыңыздар. Тазалауыма, осы көріп жатқан көрермендерім, бүкіл қайнар көздері ата-бабаларынан келе жатқан. Тереңде жатыр екен ғой. Тереңдегі қиын кесапаттар. Тереңде жатыр екен. Жарайды, қазір тазалаймыз. Өздеріңіз рұқсат беріңіз. Су ана, от ана бізбен бірге көмегіңді беремін. Бай ана, күн әлем бізбен бірге болыңыздар. Көмектеріңізді бере қойыңыздар. Көріп отқан көрермендерім, жолдары ашылсын, бақтары ашылсын. Қайғы мұңнан айыра көр. Тіл көзден айыра көр. Тіл көз әбден бітіп қапсыздар ғой. Іштеріңізден оқып отырыңыздар, аруақтарыңызға жалынып, жалбарынып отырыңыздар. Қасиетті ата-баба аруақтары қолдап қорға, қорша. Қасиетті ата-баба аруақтары жаманшылықтан тілін тілінен, көзін көзінен сақтай көр. Пәлекеттерді құрту оңай емес. Тереңде жатқандардың қасиетті ата-баба аруақтары өздерін қорғаңдар, қоршаңдар. Тіл, көз, пәлекеттер ұштағын. Әнекей, әнекей. Не, күштеріңіз жетпейді дейсіңдер ме? Қасиетті ата-баба аруақтары беріліп қалған өздерінің келген жаманшылық нәрсекеттерін өздерімен кетсін. Тіл, көз, пәлекеттер, жаманшылықтар келген жеріне қайтып кетсін. Келген жерлеріне қайтып кетсін. Келген жерлеріне қайтып кетсін. Кесірлер қырқылсын, кесірлер қырқылсын, кесірлер қырқылсын. О, ата-баба аруақтары, қасиетті менің ата-баба аруақтарым, жебеп жасқандар, желеп жасқандар. Қара бұны пәлекетті. Өйстіп жағып тастаймыз. Кеттік ары қарай. Тереңде жатқан, тереңде жатқан қиын, тереңде жатқан, тұңғиықта жатқан пәлекеттер, жын-жыбырлар, жын-перілер, қайдан келдіңдер, сол жаққа кетіңдер. Қайдан келдіңдер, сол жаққа кетіңдер. Қайдан келдіңдер, сол жаққа кетіңдер. Адамдық жазмыш орнымыздан шығарыңдар. Адамдық деңгейге жеткізіңдер. Адамдық деңгейге жеткізіңдер. Жаманшылық пәлекеттер, жаманшылық пәлекеттер қараңғы түнмен кетсін. Жаңбырмен кетсін, өзенмен де кетсін, ағыспен кетсін. Қасиетті ата-баба аруақтары, қасиетті рух, қасиетті ден, тәңірлі ем, өзің жарылқа, өзің жарылқа, тәңір ем жарылқа, тәңір ем қолда қорға. Күн әлемі, періштелер, әулиелер, әмбиелер, пайғамбарлар, әулиелер, судың бетін жайлаған әулиелер, жердің бетін жаулаған әулиелер, қолдандар, қоршаңдар, жебеп жасқандар, жердің бетін әулие, жер ана, су ана, от ана, ауа ана, берген, көрсеткен бергендеріңе шүкір. Бізді осылай жарық дүниеде адам болып жаратқандарыңызға алғыс білдіреміз. Адам қылып жараттыңдар ма, адам болып өмір сүруге рұқсат беріңіздер. Ата-баба келатты, ата-бабадан келатқан кесір бәлекеттер, кесірлер, кесапаттар бәрі қырқылсын. Қараңғы, қара басқандардың бәрі отпен бірге жанып жоқ болып кетсін. Күлге айналсын, отпен бірге жанып күлге айналсын. Айтқаным айтқан, сұрағаным сұраған. От ана, өзіңнен көмек сұрадым. Су ана, өзіңнен көмек сұрадым. Кесірлер қырқылсын, кесірлер қырқылсын, кесірлер қырқылсын. Кесірлер қырқылсын. Мына отқа да қарап отырыңыздар. Мына жақта ағыс. Көбінде баста, басқа неге миларыңызда көбінде жаман ой, арам ой ойлап жатсаңыздар, соның бәрі қазір тазалаймыз. Тазаланады, жолдарыңыз ашылады. Бәрін қырқылып, бәрін жолдарын тазалаймыз. От ана, өзің көмек бере көр. Су ана, өзің көмек бере көр. Көмегіңді бере көр, көмегіңді бере көр. Көмегіңді бере көр. Мына жерде тағы уақытым жете ме екен? Келесі. Бізде жұмыс болмай жатқандар, жолдар ашылмай, жұмысын, саудасы жүрмей жатқандар, жұмысқа кіре алмай жатқандар, жұмысында неше түрлі пәлекеттер көріп жатқандар, табысын дұрыс табыс таба алмай жатқандар, жолдардың бәрі ашылсын. Қарызын өте алмай жатқан, кредиттен көз алышпай жатқандар, жалдамалы үйдемін деп